Исландияның орталық бөлігіндегі мұзды қасында бардар бунга жанартауанықты атқылады. Билік авиацияға әсер ететін қауіпке байланысты мұздық үстінен өтетін рейстерге толық тыйым салды. Себебі жанартаудың атқылауы кез келген уақытта басталып кетуі мүмкін. Осы аптаның ішінде жанартау маңында 300-ге жоқ жерасты дүмпулері тіркелген. Жалпы бардар бунга Исландияда мұздықтың астында жатқан ең үлкен жанартау жүйесі. Билік жанартаудан 300 шақырым жердегі Рейкьявик елді мекенінің тұрғындарын қауіпсіз аймаққа көшірді. Айта кетейік, Исландияда 2010 жылы Эйяфьяллайокудли жанартауы атылып, күллі Еуропада бір апта бойы әуе қатынасы тоқтатылған болатын. 10 миллионнан астам адам жолдан қалып, әуе тасымалдаушы компаниялар 2 миллиард долларға жуық шығынға батқан еді.